Türkçe katındaymış. Yeltegimiz. Yeltegi tındaymış. Ку түлкі мен қасқыр. Ертеде шал мен кемпір болыпты. Балалары жоқ, екеуі ғана өмір сүріпті. Бір күні шал: «Әй, кемпір, бүгін бәліш пісір, ол мен біраз балық аулап келейін» деп кине бастайды. Сыртқа шығып, шананы атқа ерттеп, балық аулауға кетеді. Түс қайта аулаған балықтарын шанаға тиеп, үйіне қайтады. Жолда өтірік өліп жатқан қу түлкіні көреді. Қуанып кеткен шал: «Хей, міне олжа! Әй, кемпіріме апарып берей, тонына жаға болар» деп ойлайды. Жерге түсіп, түлкіні балық толы шанаға көтеріп жатқызып, өзі атын жетектеп үйіне қарай аяңдайды. Ал бұл кезде түлкі уақытын босқа жоғалтпай, балықтарды біртіндеп жол жөнекей шанадан тастап отырады. Құлықпен тапқан олжасын түгел лақтырып болған соң, өзі де түсіп қалады. Үйіне жеткен шал: «Әй, кемпір ау, кемпір, бергіш, саған әкелген сыйлығым бар» дейді. «Қане, ол қандай сыйлық?» деп сұрайды кемпір. «Әні, үйілген балықтардың үстінде тоныңа әдемі жаға жатыр». Бос шананы көрген кемпір ашуланып: «Көшал, мені алдамақшы болдың ба?» деп шалдың жер жебіріне жетіп айғайға басады. Балықтың да түлкінің де жоқ екенін көрген шал алданғанын біледі. Өкініштен санын ұрғылап қалады. Бұл кезде қу түлкі балықтарды бір жерге жинап, рахаттанып жеп отырған. Оны аш қасқыр көріп қасына келеді. «Оу, амансың ба, түлкі жан?» «Аман-аман, қасқыр аға!» «Балығыңнан маған да берсеңші!» «Жоқ, бере алмай! Өзің аулада, жей бер!» «Өй, мен аулауды білмейм!» «Оның еш қиындығы жоқ! Өзіңнің ортасына барып, мұзды ойып ал! Сол жерге құйрығыңды сал да қармаққа ілінші, үлкені мен кішісі десең болды. Балықтар өздігінен құйрығыңа жармаса, міне осылай құйрығыңды балықтармен бірге суырып аласың. Тек ол үшін ұзақ отыру керек». Аңқау қасқыр түлкінің айтқанын екетпей орындайды. Өзенге барып мұзды ояды. Құйрығын суға салып: «Әй, қармаққа ілінші, үлкенімен кішісі! Әй, қармаққа ілінші, үлкенімен кішісі!» деп қайта-қайта қайталап отыра береді. Қасқырдың соңынан өзенге
түлкі де жетеді. Сыртынан бақылап отырған ол. Отыр, отыр! Құйрығың! Мұз боп қатсын! Құйрығым! Түлкінің сөзін шала естіген қасқыр. О, түлкі жон! Бірдің едедің бі? Деп сұрайды. Жоқ! Жайғына көмектесіп жатырмын! Дейді де қайтадан. Отыр, отыр! Құйрығың мұз боп қатсын, құйрығым, дейді түлкі қулана күліп. Осылайша қасқыр түні бойы тапжылмай балық аулап отыра береді. Судағы құйрығы қатып ауырлаған сайын, «Ой, балық тор екен!» деп ойлайды. Не де болса шыдап, құйрығын мол балықпен шығармақшы. Таң бозарып ата бастаған кезде қасқыр олжасын суырып алып үйіне қайтпақшы еді. Бірақ әбден мұз боп қатқан құйрығы судан шықпайды. Ар, бері тартқылап көрет. Ұзақ отырғаның дұрыс болды. Жоқсылап бір тойым, дейді өзін жұбатып. Бұл кезде өзенге су алуға келген қыз келіншектер оны көр. Ойбай, қасқыр! Ұрғасқыр! Ұстаңдар оны! Ұрыңдар! Деп айғайға басады. Қолдарына түскен заттармен қасқырды соққылай бастайды. Тоқпақтың астында қалған қасқыр ары жұлқынып, бері жұлқынып, ақырында құйрығы жұлынып, мұзда қалады. Өзі алды артына қарамай безет, қашып келе жатып. Қап, бәлем, түлкі, қолыма түсің, оңдырмайым, деп ойлайды. Ал қу түлкі уақытын босқа өткізген жоқ. Айқай шуды пайдаланып, ауылдағы бір үйге ұрлыққа түсіп, қорасына кіріп, тапқан тамақты жеп, тұмсығын ұнға малып шығады. Содан соң қулығын асырмақ боп, тағы да өтірік өлген түсіп, жолға жата кетеді. Оны тілі салақтап, шаршап келе жатқан қасқыр көреді. Ол түлкім, иманыңды үйірі бір, дейді ашу шақырып. Балға ұлауды үйреткенің осы ма? Мені соққыға жықтырдың. Түлкі болса, сабыр! Сабыр, қасқырығы, сенен қан ақса, менің мұйымды шашты, қарасаңш, деп он жағылған тұмсығын көрсетіп, мүләйімсейді. Ой, бұл, соған менен де құйым болған екен ғой, дейді қасқыр тағы да алданып. Кел! Арқамамын, үйіңі жеткізіп салайын. Осылай айласын асырған қу түлкі қасқырдың үстінде отырып. Соғылға, соғылмағынды. Арқалап келе, арқалап келе. Соғылға, соғылмағынды. Арқалап келе, деп өлің айта. Не деп көлесің? Оу! Түлкі жон, дейді қасқыр. Мен, аға, соғылған, соғылмағандар қалап келеді, деймді. Солайды,
түлкіжан, солайды. Деп, түлкіні арқалаған аңқау қасқыр кете барады. Хабар жүргізушісі әрі редакторы Алтынай Мақым, әбенмен әрлеген Сафа Серғасы.